Алматы облысында ауыр қылмыстар саны артып барады. Биылғы көрсеткіш өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 43%-ға өскен. Негізінен қасақана кісі өлтіру және кәмелетке толмаған жасөспірімдерге зорлық-зомбылық жасау сияқты қылмыстық әрекеттердің жиілей түскені байқалады. Аймақта жыл басынан бері осындай 75 оқиға тіркелген. Бұл жұмыссыздықтан және ішімдік пен есірткіге тәуелділіктен туындап отырған жағдай, дейді өңір прокурорлары. Сол үшін сондай адамдармен жұмыс істеу керек, оған біздің қоғамда көмектесу керек, яғни онда көршілер болса, сол ауылда тұратын, немесе сол қалада тұратын тұрғындарды білсе, оны ішкі істер бөліміне хабарлау керек. Сол кезде ғана бізге қоғамның көмегімен сондай адамдарды табып, оларға қылмыстық іс қозғап, ары қарай сотқа жолдай аламыз.